Pandemiyaga baylansta karantindik şüktevler külü əlemde esengiretip tastadı. Tipti Kazakstan'ın da ekonomikasına oñay soqpat. Tap bir mına salağana zardap şekti dep atın atap tüstey almayımız. Şağın kasip eylerin aytpağanın gözünde ağızın ayğa bilegen alpauttordun gözü şatkayaqtap qaldı. Елдегі ең ірі кен металлургия компанияларының бірі Казцинк үлгісі де осыған мысал болады. Мен Азамат Абылқайыр. Бұл халықты экономика бағдарламасы. Бүгін Казцинк қалай әлемдегі жағдай мен кедергілерге қарамай, мемлекет көлемінде артылған міндеттерін орындауға бейімделген жайында толығырақ айтатын боламыз. Армысыздар. Мемлекеттік өндірістегі қазақстандық қамтуды дамыту және арттыру жөніндегі тапсырмасы Казцинкте ең басты ғана емес, стратегиялық маңызды тапсырма саналады. Осылайша металлургиялық флагман екі бағытта озалады. Нақты отандық компанияларды жұмыспен қамтамасыз ету және отандық бизнестің дамуына үлес қосу. Поддерживая отечественных производителей. Біз тауарлары, жұмыстар мен қызметтер тапсырыстарын жеткізу арқылы отандық өндірушілерді қолдай отырып, жаңа жұмыс орындарын құру, тауарлар желісін кеңейту, өндірісті жаңғырту және Қазақстанда өндірілген лейблі бар өнім сапасын арттыру мүмкіндігін ұсынамыз. Елде карантиндік шектеулер енгізіле бастаған сәттен бастап жұмыс істеу қиын болды. Бірақ осы ретте Казцинк керісінше ретін тауып, белсенділікті азайтпауды міндет қылып алды. Сондықтан да, қазіргі және болашақ мердігерлермен жұмыс барынша онлайн кеңістікке көшірілді. Благодаря современным технологиям. Заманауи технологиялар мен қашықтықтан өткізілетін кездесулердің арқасында Казцинк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бизнес серіктестермен қарқынды жұмыс атқаруда. Ағымдағы жылы компаниямыз онлайн форматта жалпы сомасы 7 миллиард теңгеге отандық өндірушілермен және жеткізу қызметтерімен 9 меморандумға қол қойып, 3 офтай келісімшарт жасасты. Общую сумму 7 миллиард теңге. Казцинк 4 жыл бұрын салалық министрлікпен технологиялық келісім жасасқан. Бұл құжат импортты алмастыру мәселелері бойынша ынтымақтастықтың негізгі бағыттарын айқындайды. Бұдан бөлек, осы жоба шеңберінде тауарларды, жұмыстарды және тіпті қызметтерді сатып алуда жергілікті өнімдерді қамту үлесін арттыру бойынша белсенді жұмыс жүргізіліп отыр. Мұндай қызмет өз жемісін беріп те үлгерді. Яғни Казцинктің арқасында отандық кәсіпкерлер әлемдік экономика тоқтап қалған күннің көзінде де табысты дами алады. Мы до сих пор до сегодняшнего дня и вообще Біз бүгінгі күнге дейін, бүгінгі таңда және жалпы алғанда келешегімізге ынта жігермен қараймыз. Өйткені Шығыс Қазақстандағы металлургиялы саналатын Казцинк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі біздің қызметтерімізді пайдаланатынын және біздің ынтымақтастығымыздың келешегі зор екенін білеміз. Сәтті серіктестіктің басты белгісі ұсынылатын тауардың не қызметтің сапасы. Казцинк өз қызметкерлерінің қауіпсіздігіне аса мұқият қарайды. Сапа мен сенімділік кәсіптің жазылмаған заңы десек, мұны бизнесмендер қашанда жоғары бағалайды. Өйткені бұл оларды нарықта бәсекеге қабілетін дамытуға және арттыруға ынталандырады. Когда мы, в принципе, поняли, что Біз Казцинктегі тапсырыстар пакеті айтарлықтай үлкен екенін және Казцинк бізге серіктес ретінде сенімді болғанын түсінген кезде алғаш рет 2014 жылы нығыздау жасау бағытын дамыта отырып, 20 миллион стартап алып, сол жерден қалыпты дамуды бастадық. Жұмысымыз болатынына сенімді бола отырып, бүгінгі күнге дейін 14 жыл ішінде біз өндіріс көлемін бірнеше есе арттырдық. Ежегодно Казцинк жыл сайын отандық өндірушілермен шамамен 61 миллиард теңгеге жабдықтар жеткізуге, жұмыстар мен қызметтерге келісім шарт жасасады. Сондай ақ пандемия мен карантин кезінде де Казцинк жұмысын тоқтатқан жоқ. Кездесулер онлайн режимде өтіп, осы кезеңде жалпы сомасы 6,3 миллиард теңгеге 9 меморандум жасалды. Казцинкте бірнеше жылдан бері қазақстандық қамтуды дамыту кеңсесі жұмыс істейді. Кеңсе мамандары серіктестік мүмкіндігін қарастыру үшін кәсіпкерлер өз ұсыныстарын мына электрондық мекенжайға жіберуі керек.
Отандық өндірісті жергілікті өнімді арттыру міндеті мемлекет үшін маңызды міндет екенін атап өткен жөн. Ол жайлы президент өзінің жолдауы кезінде де айтқан болатын. 2021 жылғы 1 қыркүйекте, яғни биыл мемлекет басшысы үкіметке жыл соңына дейін қазақстандық өнім санын ұлғайту жөнінде нақты ұсыныстар дайындауды тапсырды. Міне, жуырда министрлер кабинеті. Атап айтқанда, энергетика министрі өз ұсынысында білдіріп үлгерді. Бұл өте өзекті сұрақ. 9 айдың қорытындысы бойынша мұнай-газ саласындағы жер қойнауын пайдаланушы компаниялар 4,14 триллион теңгеге тауарлар, жұмыс пен қызметтер сатып алды. 53% немесе 2,13 триллион теңге қазақстандық компаниялардың үлесіне тиесілі. Энергетика министрінің айтуынша, қазір елде мұнай-газ секторы нарығындағы жергілікті қамту үлесін арттыруға қабілетті екі бастама жүзеге асырылып отыр. Біріншісі, жергілікті қамтуды дамытудың тікелей инвестициялар қорын құру. Екіншісі, мұнай-газ машинасын жасау мен сервисті дамытудың халықаралық орталығын құру. Орталық жұмысының мақсаты Қазақстандық кен орындарының үш ірі операторларының қажеттіліктер үшін тауарлар немесе қызметтер өндірісін оқшаулау. Энергетика министрлігінің болжамы бойынша жергілікті қамтуды дамытудың тікелей инвестициялар қорының нәтижелері мынадай. Қазақстанда жұмыс істейтін энергетикалық компаниялардың бірі жергілікті қамтуды дамытуға 248,5 миллион доллар көлемінде қаражат бөлуді жоспарлап отыр. Инвестициялар үш бағыт бойынша салынады: технологиялар және IT, базалық тауарлар өндірісі және мұнай-газ секторына арналған жабдықтардың жекелеген түрлерін құрастыру, қоршаған ортаны қорғау. 10 жыл ішінде тікелей инвестициялар қоры жұмысының Қазақстан Республикасының жалпы ішкі өніміне пайдасы шамамен 642 миллион доллар болады деген болжам бар. Қазіргі уақытта импортталатын тауарлар мен қызметтердің белгілі бір бөлігі ел ішінде өндіріледі деген жоспар да жоқ емес. Ал бұл импорттың 86 миллион долларға азаюына алып келеді. Екінші бағыттың мақсаты мұнай-газ машинасын жасау мен сервисті дамытудың халықаралық орталығын құру. Яғни, елдің мұнай-газ саласы үшін тауарлар мен көрсетілетін қызметтер өндірісін оқшаулау. Бұл үшін жаңа өндірістер мен сервис орталықтары ашылады. Сондай-ақ, жұмыс істеп жатқан отандық тауар өндірушілер мен сервистік компаниялардың мүмкіндіктері кеңейеді. Бұл ретте жүктелетін міндет қазақстандық өнімді сервистік қызмет көрсету. Қарапайым жабдықтар жасау есебінен ғана емес, жоғары сапалы жабдықтың да әлеуетін арттыруды осы міндеттің қатарына қосуға болады. Қазір елде жаңа отандық өнімдерді өндіру процесін күшейту неліктен керек екені түсінікті. Бұл тапсырма тек мемлекеттің емес, Қазақстандағы барлық компаниялардың кезгелген меншік нысанының шетелдік компаниялардың да міндеті болып саналады. Көмек ретінде елімізде отандық өнім интернет порталы құрылды. Ол қазақстандық өндірушілер өндіретін тауарлардың жұмыстары мен қызметтердің бірыңғай тізілімін, өндірілетін өнімдердің каталогтарын жүргізу және нарықтағы бар сұранысты анықтайтын сатып алу бағдарламаларын көрсету үшін бірыңғай автоматтандырылған бағдарламалық техникалық кешен құруға арналған. Қазақстандық өнімнің дамуы мемлекеттің стратегиялық міндеті. Қазақстандық өнімнің дамуы үкімет үшін бірінші орындағы мәселе ретінде қарастырылуы қажет. Біз отандық өнімдерді ең құрғанда жалпы ішкі өнімнің 50%-не дейін жеткізуге міндеттейміз. Отандық өнім интернет порталы қазақстандық өндіруші компаниялар өндіретін тауар жұмыстар мен қызметтер, олардың көлемі туралы ақпарат жариялауға мүмкіндік берді. Мұның барлығы қазақстандық өнім мен өндірушінің күнделікті көрінісін көрсету үшін жасалған. Сонымен қатар, қазіргі уақытта жер қойнауын пайдаланушылармен бірге отырып, Қазақстан Республикасының кәсіпкерлігін арттыру туралы ерікті келісімдер жасау арқылы отандық өндірушілерді қолдаудың баламалы механизмі қарастырылуда. Тиісті ұсыныс мүдделі мемлекеттік органдармен және Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен келісілді. Сіздер халықтық экономика бағдарламасын көрдіңіздер. Әзірге айтарымыз осы, барымыздың берекесін берсін, аман сау болыңыздар.